Assalamu alaikum ağayın, hayırlı gün kurmetli kurumendir efirde adettigidey açık ängimege bara. Biz bugünkü ängimemizde oblıstın ekologiyasına, jalpı oblıstın tabiqat paydalanuvçılardın kazırgı jumısı olarmen atkarılıp atkan işaralar turalı kozgamakpız. Sebebi bilesizler bizdin oblısımız jalpı elimiz boyunca kömürsutegi şikizatının 60%'ten astamı şoğırlangan. Öңір болып табылады. Сондай ақ соңғы кезде бұда экологияға әсер ететін сөзсіз, сондай ақ соңғы кезде жайық мәселесі де жиі көтеріліп жүр. Сол себепті жалпы облыстағы табиғат пайдаланушылар мен жалпы осы табиғи ортаны реттеу жөнінде әңгіме қозғамақпыз. Сондықтан бүгін біздің студиямыздың қонағы облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының басшысы Нұрлан Қойланұлы Жантоқов мырза. Нұрлан Қойланұлы, қош келдіңіз. Енді жұмыста манағы әңгімеміздің әр қиссасын алдымен осы таяуда ғана Аманат партиясы Жайық өзені жалпы облыстағы сулар, каналдар жөнінде бір керемет мәселе қозғап көтерді. Бұған не түрткі болды, жалпы қандай шешімге келдіңіздер? Енді мана рахмет сұрағыңызға, шақырғаныңызға бүгін студияға. Негізгі енді облысымыздың ең күрделі мәселелерінің бірі ол өндірістік облыс болғаннан кейін, өңір болғаннан кейін. Оның күрделі мәселелерінің өзі бір атмосфералық ауаның ластануы, мынау біздің мынау жер үсті суларының тайыздануы, жер асты суларының азаюы, соның салдарынан мынау құмның көтерілуі, қазіргі соңғы кезде көтеріліп жатқан. Оның ішінде мынау көп жылдан бері жиналмаған сарқындық сулар тазартылмай булану алаңдарында құйылуы, қатты тұрмыстық қалдықтардың сұрыпталмай жерге көмілуі, осының барлығы жиналып келіп біздің облысымыздың үлкен проблемалық мәселесіне келіп тіреді. Ол бағытта енді өздеріңіз білесіздер, 20-шы жылдан бастап мынау экология және геология табиғи ресурстар министрлігімен және облыс әкімінің арасында осы облыстың негізгі проблемалық мәселелерін шешу бойынша 40 тармақтан 7 бағыттан тұратын үлкен жол картасы жасақталды. Одан кейін 2021-2025 жылдарға арналған облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына байланысты жобалардың ішіне облыстағы негізгі бірінші уақытта қазіргі кезде шешетін 22 іс-шара енгізілді. Соған байланысты біздер мана айтып өттім, 5 бағытта біздер дайындадық. Оны енді бірінші бағыты мана атмосфералық ауа, екінші сарқынды суларды тазалау, үшінші мынау біздің келіп жатқан жер үсті суымыз, мына жайық пен Каспий теңізінің жағдайы, бүгінгі таңда Каспиіміздің жағдайы, сондай проблемалық мәселелер және соңғы кезде көтеріліп кетті. Мына 4-5 жылдың айналасында құм көшкінінің халықты жабу сол мәселе бойынша. Бұл мәселеге біз манағы айтып отырғаныңыз дұрыс, ол партияның көтеріп отырған мәселесіне біз 6 бағытта мәселе кірді, ол сайлау алды бағдарламасына енген. Партияның сол бойынша жұмыс бағытын жүргізу бойынша біздер өзіміздің негізгі жұмыстарымыз бойынша отчетімізді бердік. Сол кезде я көтерілген мәселелердің бірі ол манағы тазалу булану алаңдары, мынау айтып отырған халықтың аузында мана тухлый балки деп қалды. Соның тазартулары ол уақытында бітеді ме, ол бізге қандай негізгі қандай бір жақсы несін келеді халыққа деген пайдасы бар деген сияқты. Сол бағытта және біздің соңғы кезде көтеріліп келатқан мәселе мына жайық өзенінің жағдайы, оның тайыздауы, ол бағытта жасалып жатқан жұмыстар және мынау мана алдыда айтып өтермін, негізгі осы жайық өзенінің гидрологиялық жағдайын дұрыстау бағытында Қазақстан Ресей арасында үлкен ынтымақтастыққа қол қойылды. Бұл жерде үлкен жол картасы жасалып қалды. Жол картасының ішіне 6 бағытта жұмыс жасалу керек болды. Ол мына біздің екі жақтағы Ресей мен Қазақстанның арасындағы жасайтын жұмыстардың барлығы тең бөлініп берілді. Соған байланысты жұмыстар атқарылып келеді. Соның ішіне жайық өзеніндегі бұрын кезінде суға батып кеткен ірі габаритті заттар шығару. Ол енді судың ластануына байланысты жасалғанды. Ол мынау біздің бана айтып өттім ғой, әлеуметтік экономикалық дамуға байланысты жасалған картамызда ол 24-25 жылдарға енгізілген. Соған байланысты үлкен жұмыстар жасқа. Сол бойынша біздер жұмысымыз атқарылған жұмыс бойынша ответін бердік. Сол кезде мынау көтерілген мәселелердің бірі осы халықты сумен қамтамасыз ету,
халықты таза сумен қамтамасыз ету және көп шығын шығармай әлдек суды қалай пайдалану ретіндегі әңгімелер көтерілді. Енді Нұреке рахмет. Енді мына да сіздің басқармаңыздың басты міндеті бұл табиғат жаңа пайдаланушылармен жұмыс, сондай-ақ сосын жалпы табиғатқа жанашырлық сұраймыз. Енді бұл бағытта мына өзіңіз айттыңыз, хабарымыздың басында тоқталдық. Бұл енді бізде жылдан жылға экономика өсіп келе және мұнай-газ саласында. Сосын енді бізде қазір былай қарағанда білмеймін, 100 деп айтуға бола ма, 500 деп айтуға табиғат пайдаланушы жылдан жылға олар көбейіп келе жатыр. Оны өзіңіз айтыңыз, экологияға әсері де сондай деп. Жалпы бізде бұлардың есебі жүргізеді ме? Қанша адам? Енді есеп жүргізіледі. Қанша адам екенін компания қанша? Айта алмаймын да. Енді 120-ның үстінде ірілі кішілі компаниялар бар. Олар бірінші санаттағы компаниялар деп есептеледі. Негізі біздің облыста 3 санатқа бөлінеді. Ол бірінші, ең бірінші санаттағылар олар ірі кәсіпорындар. Нағыз біздің мына ауамызда, атмосферамызда ластанушы кәсіпорындардың бірі. Солар есептеледі. Енді сосын тағы бір мәселе, мен айтып кетсем, табиғат соңғы кезде мына судың жалпы ылғалдың азаюы, осы қар өткен жылы түскен болар, 19-20-да ылғал аз болды. Жалпы өзен көлдердің тасуы да соңғы кездер осы биыл болар ойыл мен жемнің қалпына келгені. Ол да сонау Ақтөбе облысы мен жігіттердің осы облыс әкімдігі деп айту керек. Табанды қызметінің бана жасаған әрекеттерінің арқасында су келді жақсы. Ал бірақ көп аудандарды, ауылдарды соның ішінде 6-7 ауылды қазір құм басу қауіп тұрды. Енді оның бұл кешелі бүгін тап болған мәселе емес. Бостан 19-20 жылдары облыста әпесем 80-лік жалпы бір тұқымбақтардан әкеліп мына Исатай ауданының қай ауылы Зенедиат ауылының тұсынан бір бастады. Сол арада бір сондай жұмыстар жүрген, бірақ сол нәтижесі қалып қойған соң сол 80-лік шықпай қалды ма? Ол негізі барлығы шықпай қалған деп айтуға болмайды. Жұмыстар жасалды. Бана сіздің көтеріп отқан осы соңғы кезде әлеуметтік неге жиегерлерге шықты. Ол мына Исатай ауданында, Исатай ауылдық округтің айналасындағы құм тоқтату жұмыстарының үлкен проблемасы көтерілді. Ол жерде иә, себебі ұтып алған мердігер компания сол жердің жұмысын атқарды. Мынау қатты желдің құмның келуіне байланысты сыртындағы қоршауларын қиратып кеткен құм. Шағыл көшкен бойда қиратқан, сындырған. Ол негізі былай айтқанда, біздер келісім шартқа отырғанда, олар 2001-де бастап, 2022-де бітірді жұмыстарын. Тамыз айында. 2022-ден 2024-ші жылға дейін олар ол жердің бәрін қалыпқа келтіріп, күтіп ұстау кепілдік қарты бар. Сондықтан ол жердің біздер қайтадан орнына келтіріп, қалыпқа келтірмей, біз ол компанияны жібермейміз. Сондықтан ол халыққа жасалған жұмыстар көріну керек. Сондықтан ол жұмыс жасайтын болады. Сонда бұл жұмыс тек Исатай ауданында жүріп жатыр, солай ма? Жоқ, қазір біздер соңғы кезде мына Исатай ауданы, Құрманғазы ауданы, я Штаған дейтін ауыл бар, Құрманғазы. Штаған ауыл. Мына Кобяков-Забурн каналы, мына Исатайдағы соңғы кезде біздер мына Қызылқоғадан көп құм көшкіні пайда болды. Олар Сағызы бойы, Бүйрек, Қаракөл, сол ауылдардың барлығын құм басу басталды. Биылғы жылы біздер солардың 32 гектар жерін құмнан тоқтату бойынша жұмыстарын жүргізетін боламыз. Оған енді барлық құжаттарын дайындадық, жерлерін бәрін қабылдап алдық. Өзіміздің атымызға енді алдағы уақытта жобалық сметалық құжаттарын жасап, жұмысты бастайтын боламыз. Оның барлығы негізі иә, мынау мана айтқандай сайлауалды аманат партиясының бүкіл жұмыстарына енгізілген сайлауалды бағдарламасына. Сол арқылы біздер қызмет жасайтын боламыз. Жақсы. Сосын осы мамыр айында ма мына экологиялық департаменттің дабыл көтерген тағы да табиғат жанашырлары мен тұрғындар Махамбет ауданында мына ұңғымадан май кетіп қалды. Және бұл мәселе бір жиі-жиі қайталанатын жағдайға айналып кетті осы негізі. 2017 ме 18 ме Құрманғазы ауданында ана Бурбайтал деген жерден май кетті. Оның алдында мына оңтүстік Тәжіғали дейміз, ара-тұра болып тұрады. Бұл жаңағы айтсаңыз, бір кезде консервацияға жабылған ұңғымалар ашылып кеткен дейді. Бірақ айналып келгенде көбіне жеке меншіктер бар. Енді биылғы жағдайға тоқталайық. Махамбет ауданында сол рұқсатты кім берген оларға? Облыста үлкен проблемалардың бірі. Мына Таңдайдағыны айтып отырсыз ғой сіз. Иә, Таңдай Махамбет аудандағы Таңдай округіндегі ол май кету процесі бұрын көп жылдан бері негізі ол ембі мұнай
Эмбумлайгаз акционерлік қоғамының атында болған. Содан кейін олар үкіметке тапсырған. Үкіметке берген кезде конкурс өткізіп, мынау министрліктен, комитеттен конкурс өткізілгенде басқа компания ұтып алады. Сол компания нағыз банағы мұнай шығып тұрған жерді өзінің несіне кіргізбей қалады. Мына алып атқан картасына жеріне кіргізбей қалады. Сол проблема сонда болып қалды. А бірақ сол жердің барлығын өзі ұтып алған, мұнайын алып жұмысын жасайын деп. Сондықтан біз қазір ол не бойынша облыс әкімдігінде үлкен жиналыс өтті. Екі рет біз министрліктермен, мынау энергетика министрлігімен, барлықтарымен кездестік. Сол бойынша сол алған компания қайтадан қабылдап алып, сол бүтін манағы жасайтын жұмыстардың бәрін жасайтын болады. Оның мойнына ілдік. Сондықтан ол жер жұмыс жүргізілетін болады. Енді осы ескіден қайталанбас үшін деп атқан. Енді ескі ұңғымаларға тағы да тоқталсақ, сіз өзіңіз Мақат ауданының жалпы азаматы, сіз сол ауданды біраз жыл басқардыңыз. Ояқтың енді былай қарағанда экономикасы да, экологиясы да жақсы таныс. Негізі көп бізде ескі ұңғымалардың бәрі сол Мақат ауданында шоғырланған. Осындай қауіпті ұңғымалар бар ма? Жұмыс жасап атқан, жекеменшік алып кеткен. Мына Тентек сор кезінде игерілді, қалды. Таң атарда да кезде тұрды. Сағыз, Қошқар, Байшонас бұның барлығында сол ұңғымалар, тіпті сордың өзінде Мақатта да тұр осындай ұңғымалар. Жаңылмасам жүздің үстінде ғой деймін. Де, орны консервацияға жабылды деген. Май шығып кету қаупі қаншалықты? Естігі болады. Енді қазір май шығып кетуге қаупі бар деп айтуға да болады. Себебі өздеріңіз көріп отырсыздар, жыл сайын әр жерден облысымыздың әрі облыстан, ауданның әр жерлерінен шығып жатады. Сондықтан ол сол жердегі бұрынғы жасаған мердігердің шалалығы болып есептеледі. Сондықтан оның барлығына біздер батыс жер қойнауы Ақтөбедегі солар комитет қарап отырады, барлығы инспекция тексеріп отырады, шыққанның барлығын өздеріне жасатып, қайттан қалыпқа келтіру керек. Келтірмеген кезде біз облыстың ішкі, біз жергілікті атқарушы органдар оның барлық жұмыстарын қарап тексеруге біздің де құзырымызға берілген, біздер де ол жұмыстар жүргіздіреміз. Сондықтан соған байланысты манағы айта алмаймын, қазір бір жерде бар, ол жер бүгін шығып кетеді, ертең жағылып кетуі мүмкін. Жоқ, менің сұрайын дегенім, сол ескі ұңғымалы кен орындарын жекеменшіктер алды ма? Осы мына құлсардан қаққанда, дастарға жақындағанда құбыла беттен бір шағын не қойып қойыпты. Сондай ақ мына Мақат ауданынан асып Мұқырға қарай жүргенде жолдың сол бетінде тағы бір шағын не тұр жаңағы. Мұнара тұр, мұнай қазып атқан сияқты. Оларға рұқсат сіздер ғой берген, солай ма? Оларға біз рұқсат бермейміз. Мен айтып отырмын ғой, оның барлығы министрлікпен Ақтөбедегі мекеме береді. Солар өзі конкурсын өткізеді, солар өзі қарайды. Енді біздің өзіміздің жеріміз болғаннан кейін біздер ол ауданның әкімдері, сол жерге тұрақты жергілікті атқарушы органдардың олар енді бақылап қарап отыру керек. Рахмет. Енді осы ұңғымалар жөнінде, мына Каспий теңізі жөнінде көп айтылып жүр қазір. Енді шынында да Ақтаудан жақсы байқалады дейді, бірақ бізден де былай мына Забурнының тұсынан барсаңыз 2 километр, 3 километрге дейін жүрсеңіз де су тізеден аспайды. Бұл жайықтың, Каспийдің қашып баратқаны көрініп тұр. Енді бір жылдары, жаңылмасам 2003-2005 жылдары осында біздің бас экологымыз болды, Марат Абдырахманов дейтін. Сол кісі тікұшақ пен апарды журналистерді, пресс турда жасадық. Мына оңтүстік Тәжіғали дейміз ғой, жайықтың сол мына Каспийдің бір кезде жаңағы кен орны болып, артынан су басып кеткен кен алаңдары бар. Сол жерден май шығып жатты. Қазір енді соңғы менің естігенім, балықшылардың айтқан, жалпы сол аяқта жүрген егерлердің қазір жалаңаштарын сол ескі манағы нелері ұңғымалар жағаға шығып қалды құрғақта дейді. Осыны пайдаланып құрғақты алуға манағылар қайтадан консервация май кетіп жатыр ғой. Енді ол 50 жыл одан да көп болған. Міне осыларды қазір енді өзіміз жөндеп алуға бола ма, әлде бұған да ұзақ процесс па? Кім жүр айналысады ұңғымаларды, консервациялық ұңғымаларды қалпына келтірсе? Мен айтып отырмын ғой, келісім шарт бойынша мердігер мойнына алған болса, сол мердігер оның барлығын жасауға негізделіп заңда белгіленіп қойған. Сондықтан алған мердігер оны жасау керек. Манағы авариялық неде болатын болса, оны тығындау керек, қалыпқа келтіру керек. Енді манағы босап қалған, қазіргі судың кеткен кезде құрғаққа шыққан болса, оның барлығын қарап, экология департаментімен бірлесіп қарап, егер сондай скважиндар болатын болса,
заңдылықпен оларға қайтадан тығындап жасауға тапсырма беруге мүмкіндік көп қазір. Жақсы. Енді Нұрека тағы бір мәселе осы олда осы бағана әлеуметтік желінің арқасында көтерілді, бірақ соңғы кезде жиі айтылып жүрген мынау қаланың сыртында да бар, Индер ауданында да көптеп естідім карьерлер жа. Заңды заңсыз бәрі айтып бір жерден топырақ шықсын, БГС болсын, қазуға өс болып кеттік. Бұған да рұқсат беретін сіздің басқарма. Yeah. Сосын және оның қадағалаудысы да сіздер болады. Бірақ сол сіздердің рұқсатыңыз ба, әлде сол жаңағы әлде өзім білдікпен селолық округтерден алып кете ме, әлде сондай жұмыстар тоқтамайды дейді. Алашаң қылып жақында осы алға бас маңынан бір айқай шықты. Индер ауданынан екі рет, үш рет сондай болды. Бұл жұмыстармен кім айналысады сіздер? Бұл жұмыстармен иә біздер айналысамыз. Негізі бана айтып жатырмыз ғой, облыс көлемінде 80-нің үстінде осындай жерді пайдаланушы бізде де мергерлер бар, кәсіпкерлер. Олардың барлығын қарап тексеріп отыру ол біздің құзырымыздағы, біз берген рұқсаттың барлығын. А енді қазіргі соңғы кезде өздеріңіз білесіздер, енді мынау қазір айтады ғой, жерді алу үшін елді мекеннен 1 километрден жақын болмау керек деген заң бар. Соған байланысты кезінде алғандар бар, бірақ мына қазіргі үйлердің салуына, көбеюіне байланысты банағы неге жақындап қалған кәдімгі үйлер. Сондықтан қазір халықтың көп көтеріліп жатқаны мынау біздің жерге тоқтату керек, мына шаң көтеріп жатыр, бүйтіп жатыр деген халықтың наразылықтары бар. Ол бойынша біз жұмыс жасап жатырмыз. Егер манағыдай қалыпқа келіп ары қарай жұмыс жасай алмайтын жағдайға келетін болса, ол екі мердігермен келісіп оның лицензиясын өзгертіп басқа да жерден беруге жұмыстанып жатырмыз. Ана соңғы кезде көтерілген, өзіңіз білесіз, Тасқалада көтерілген проблемалар бар. Ол проблеманы қазір соңғы кезде шешіп жатырмыз. Ол бағытын бәрін қазір қарап жатырмыз. Себебі оны мына бізбен алған лицензия алған, контракт алған мекемелермен бірлесіп шешіп жатырмыз ол мәселені. Енді ол да заң шеңберінде өзінің заңды алған жерін қайттан бергенде де оның да жіберген расходтары болады. Көп, көп қаржы шығарған, соған байланысты біз солымен ақылдасып бір шаруға келтіруіміз керек. Енді мысалы соңғы бір жыл деп алайық па, үш жыл деп алайық па, осы табиғат пайдалануға жаңағы өздері ниет білдіріп сіздерге тіркелгендер, лицензия алған компаниялар көп пе, аз ба? Бұл жылдан жылға өсіп жатыр ма, азайып жатыр ма? Жоқ, биыл қазірден бастап уже азайды. Себебі қазір біздер қала төңірегіндегі облыс басшысының Сержанбұлының тапсырмасына байланысты қалаға жақын төңіректерлердің барлығын қайтадан лицензиясын ұзартпай жатырмыз. Экологиялық тұрғыдан да. Экологиялық тұрғыдан бір жағынан манағы шаң көтерілуіне байланысты, бір жағынан халыққа тиетін зиян несіне байланысты, және әр жерді қазып оны орнына келтіру қазіргі кезде өте үлкен мәселе болып тұр. Сондықтан біздер қаланың төңірегіндегі барлық карьерлердің барлығын алдағы уақытта ұзартпаймыз, қысқартуды бар. Рахмет. Енді мына Жылой ауданына тоқталсақ, біз аудандарды қадау-қадау бәріне қарай келе жатырмыз. Жылой дегенде бізге теңіз кен алаңы ойға түседі ғой. Енді бұл арада Құлсары қаласының қасында ана мұнай шламдарын жинайтын бір мекеме пайда болды. Ол қаланың ішімен тасыған ба, өткен март айында, наурызда, оның алдында қарашада айында 22-ші жылы қайталанды. А бұрын менің түсінігімде жалпы осы мұнай шламдары жиналады ғой, бұны Тереңөзекте бір үлкен не болды, ана эмба экология дей ма, мекеме айналысатын еді. Қазір мынау жекеменшік дейді. Бұлар да лицензияны сіздің басқармадан алған сияқты. Бұл қалай? Жалпы ана жерде сіздер де соны тексердіңіздер. Басқармадан негізі лицензия біздің басқармадан алмайды олар. Негізі барлық бұл қабылдап бұны жұмыс жасау үшін мұнай қалдықтарын жаңағы кәдеге асырамын деп сіздерге келді ғой, солай ма? Біздерден қағаз алады, біздерден рұқсат алады. Сол рұқсат деп отырған. Бұл рұқсатты алу үшін барлық негіздеме құжаттарының барлығын заңға талап ретінде алып келеді. Олардың айтып отырғаны ол өздерінің несін айтады. Біздер ешқандай ештеме бүлдіріп жатқан жоқпыз, заң талаптарына сай жұмыс жасап отырмыз. Біз тексергенде ондай шыққан жоқ. Мысалы департаментпен санитарный эпидемиологический станциялар барып тексеріп жатыр. Ондай манағы халыққа тиетін несі жоқ деп олардың өзінің уәждері. Енді біздер қазір тексергенде кейін нелерде шығып тұр. Сондықтан ол мәселенде негізі аудан арқылы шешуге үлкен мүмкіндік бар.
жергілікті билікпен. Жергілікті билікпен шешуге мүмкіндік бар. Оны ары қарай ығыстыру я басқа жерге көшіру, оған жер беру, ол жергілікті атқарушы ауданның әкімінің қолында, құзырында қалады. Ол көшіре де алады, орнына басқа жерге қойып бере алады. Егер ол келісіп, манағы сол жасап отырған компаниямен келіссе, көшіретін возможность бар. Сондай нелер бар. Жақсы, рахмет. Енді жайық өзені жөнінде мана өзіңіз басында айттыңыз, оны бәрімізге де белгілі нәрсе, бұл трансшекаралық өзен билігі жоғарыда деп отырамыз, бірақ соның өзінде жыл санап осы жайықтың суын пайдаланушы мекемелер, компаниялар көбейіп кеткенде жасырын емес. Біздің егіс көлемі де ұлғайды. Мысалы, осыдан 3 жыл бұрын 8 мың гектар егілсе, қазір 10 мыңға жақындап қалды. Оның бәрі су пайдаланады. Қаншама каналдар шығып жатыр. Осы жайық өзені жөнінде жалпы су алушылар, осы бана айттым ғой, табиғат жанашыры Арман Қайрулин осылар да эфирде болған. Сол айтады, осыдан 30 жыл бұрын жайыққа 9 миллиард текше метр су келетін еді, қазір соның 3-тен бірі зорға келеді деп, 4 миллиардқа жетпейтін көрінеді. Келеді. 4 миллиардқа айналды. Иә, сол шамада деп айтады. Енді жалпы осы жайық жөнінде осы манағы су алушы мекемелер, негізгі пайдаланушылар осылармен жұмыс қалай? Ауыл шаруашылығы бар, компаниялар бар. Бұл да бір енді үлкен проблеманың бірі. Кеше ғана біз Қызылорда облысында болдық, сол жердегі іссапармен барып қарап келдік. Ол жерде де судың проблемасы үлкен күрделі болып отыр. Біздің жайықтың мәселесі де сондай, мана айтқандай 9-да 4 болса, қазір 3-те 7-нің айналасына келіп қалды. 300-ге азайып кетті. 300-ге азайып кетті. Оның барлығы, мысалы, қазір айтсақ, ол азайған сайын оның экологиялық проблемасы да көбейеді. Себебі біздер қазір жылына 383 миллион су облыс алатын болса, соның мысалы 22-ші жылы біз тек 300 миллион алдық судың. Оның ішінде мен мана айтып отырған, сіз айтып отырған сияқты 60% тек манағы мекемелер мен ауыл шаруашылығына кетіп жатыр суымыз. Сондықтан қазіргі таңда біздің бірінші мәселеміз бұл ауыл шаруашылығындағы барлық су алатын құрылымдардың барлығын цифрландыру, каналдардың барлығын күрделі жөндеуден өткізу, ол соның барлығы біздің шығынымызға кетіп жатыр. Каналдарда сондай қақым болып жатыр, далаға кетеді. Каналдарда мысалы қазір олардың бәрін күрделі жөндеуден өткізбесек, мысалы бізде барлығы 21 канал болатын болса, суландыру, суару, суландыру каналдары, мысалы облысымыз көлемінде, оның мысалы біз тек өзіміздегі кезінде 7-ін күрделі жөндеуден өткізіп бердік те, қалған жобалық сметаларын жасап республикалық бюджетке тапсырдық. Қазір соның тек бүгінгі таңға дейін 14-і барынша аздап ақша бөлініп жатыр. Оның барлығын біздер егер алып, нағыз тазалап, қалыпқа келтіріп, суды рәсуа қылмай жасайтын болсақ, онда ауыл шаруашылығының құрылымдарына су шығаруға үлкен мүмкіндіктер болады. Мысалы, қазір көптен бері ауыл шаруашылықтары айтып жатыр, бізге су жетпей жатыр, бізге су келмей жатыр дейді, соның барлығы біз судың барлығын далаға шашып шығарып жатырмыз. Мана есептегішті қондыру деген сол манағы байшаны сол дұрыс сияқты негізі, мысалы кім су алды, сонда өзі ана мысалы далаға кеткен суға ақша төлемейді ғой, өзі қанша пайдаланды, келесі жерге бара есептегіш қондыру қойып қойсаң, счетчикке қанша шықты, сол ақшасын төлер еді. Сол ақшасын төлеу керек. Негізі бізде мына ауыл шаруашылығының барлығына тамшылатып суаруға көшуіміз керек, көркемелеп суаруға көшуіміз керек, малды бір жүйеге қойып, бір жерден жүйеден суаратын қылып шығаруымыз керек. Оның барлығы біздің өзімізбен, сізбен біздің қолымыздағы шаруа. Оны біздер жасауымыз керек өзіміз. Себебі өзіңіз білесіздер, осыдан енді 40-шы жылға дейін бізде суда тапшылық болуы мүмкін облыс. Вообще пока біздің өңіріміз бойынша, Қазақстан бойынша судың тапшылығы болуы мүмкін. Ол жалғыз біздің облыс емес, барлық облыста да су болмауы мүмкін. Ертісінде, Есілінде, Сырдарияда. Ертісінде, себебі біздер қазір трансшекаралық суды Ресейден алып жатырмыз. Ол жақта да су жетіспеушілігі көп. Олар да суды бізге көп жібергісі келмейді. Сондықтан үлкен проблема. Ол үшін біз не істеуіміз керек? Бірінші очередь промышленностьтағы өндірістердегі сулардың бәрін қайта пайдалануымыз керек. Қазіргі мына көгалдандыруға жіберіп жатқан сулардың барлығын, костан шыққан тазаланған судың барлығын пайдаланып, соларды суаруға жұмыстануымыз керек. Сосын каждый мына қазір өзіңіз білесіз, мынау біздің облыста 70% ауыз суды жайықтан алып отырмыз.
Kalgan mana 24 payızı astırkı mağınşılıktan alıp otur. Kalktın 6 payızı yer astı suğundan alıp otur. Sonundan en köp kabıldap su alıp oturgan biz mesela ayıktın suğundan kalkın. Tırlığımızdın, nerimizdin közü su olup durgu. Şimdi o öte ülken problemi. Son soğan baylanıstı bizler oblısta ülken özünüz bilesiz Aktöbe oblısındağı Көкжеде жер асты таза суы мен пайдалану бойынша үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Әлі де жасалатын жұмыстар көп. Ақтөбе облысының әкімдігімен бірлесіп жасалып жатқан жұмыстар бар. Ол комитетпен бірге жасалып жатқан жұмыстар бар. Оның барлығы бір негізгі, оның барлығы бізге Атырау облысына және Маңғыстау облысына мына Көкжеде таза жер асты таза суынан сумен қамтамасыз ету. Ол бізде стратегиялық резерв болып есептелу керек деп есептейміз. Құрманғазы ауданында қоянды дейтін топтық жүйе бар. Олардың бәрі жер асты сулар. Ол бір ауданға жетеді ғой. Ол бір ауданға жетеді. Енді мысал айтсақ, қазір жер асты суының өзі де азайып баратыр. Ол неден? Ашып кетуінен. Жаңбырдың келмеуінен. Қар жоқ. Сағыз өзенінен, Ойыл өзенінің, Жем өзенінің келуі биылғы алдыңғы жылмен мына жылы жақсы келді. Бұрын вообще су келген жоқ. Соған байланысты ол сумен қоректеніп отыр ғой жер асты сулар. Қардың болмауы келмей қалады. Қардың болмауы соның барлығы біздің үлкен немізге әкеліп жатыр. Судың тапшылығына әкеліп тұр. Жақсы, рахмет. Енді құрмет телекөрермен, әрине біздер мына хабарымыздың мәресіне таяп келе жатқан сияқты. Себебі осы 30 минут бойы жалпы облыстағы табиғат пайдаланушылар, жалпы экологияға олардың әсері туралы әңгіме қозғадық. Сондықтан да біз бүгін арнайы осы студиямызға облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалану реттеу басқармасының басшысы Нұрлан Қойланұлы Жантоқ мырзаны шақырған болатын. Нұреке, сізге көп рахмет. Әрине мана бағдарламасы, жобалары бәрі де көңілге қонатындай. Соны бір атқаратындай сіздерге өзіңізге тәңір тағаламыз жігер берсін. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Әлі бір күнде бұл мәселе шешілмейді ғой. Сондықтан да енді мана сіздің бағдарламаңыз 25-ші жыл, 28-ші жыл болып қалай дегенде де біз енді осы өзіміз тұрып жатқан қоршаған ортаны, экологиямызды сақтаймыз десек, өндіріспен балансты түзету керек сияқты. Сол бағытта жасалған жұмыстарыңыз жемісті болсын. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымызды қорытындылаймыз. Әрине облыстың экологиясы, соның ішінде мана біз арнайы тоқталған қадау-қадау мәселелердің өзі бұл күн тәртібіне түспейді емес. Ол үнемі біздің назарымызда болады. Сондықтан біздің келесі хабарларымызда да бұл нақты жауапты адамдарды осында шақырып, біз шамамыз келгенше сіздерге түсінік беруге ұйымдастыратын боламыз. Ендеше жақсы жаңалықтар күтіңіздер. Эфирде келесі кездескенше сау-саламатта болыңыздар. Рахмет.